Армысыздар ағайын, Алау телеарнасында көкеттесті сұхбат хабарының кезекті саны. Қостанайда республика бойынша алғаш рет психологиялық қолдау және қосымша білім беру орталығы ашылды. Оның қызметкерлері күрделі психологиялық жағдайларға түскен адамдарға қызмет көрсетіп, деген сенім телефонында бұнда қызмет атқаратын көрінеді. Біздің бүгінгі хабарымыз осы орталықтың жұмысы жайында болмақшы. Ал студия қонағын өздеріңізге таныстыратын болсам, бүгін біздің студияда Қостанай облысы әкімдігінің білім басқармасының психологиялық қолдау және қосымша білім беру өңірлік орталығының әдіскерлік бөлімінің басшысы Рима Қасқырғызы Байгенжина болып отыр. Қош келіпсіз. Сәлеметсіз. Рима Қасқырғызы, жалпы осы сіздердің орталықтарыңыздың жалпы мақсаты мен міндеті неден тұрады? Әңгіме осыдан бастайықшы. Ең бастысы бұл өңірлік орталық 2019 жылдың 1 ақпанынан бастап жұмыс бастады. Бұл Қостанай облысы әкімдігінің қаулысының негізінде қосымша білім беруді дамыту өңірлік орталығы психологиялық қолдау көрсету және қосымша білім беру орталығына айналды. Бұл орталығымызда біздің кәсіптік деңгейлері жоғары мамандар жұмыс істейді. Ол кісілер іріктеліп таңдалып алынды. Орталық басшымыз жоғары деңгейлік ұстаз Петренко Елена Александровна басқарады бізді. Мақсатымыз енді ең бастысы қазіргі қоғамның ішінде өзін өзі таба алатын, өзінің орнын ойып алатын тұлға болу керек қой. Енді ол тұлғамыз оқу білімдері айналысып жатқанда бала болып табылады. Сол балаға сол жерде қоғамда өзінің нақты орнын табу үшін, іздеп орнын алу үшін ең бастысы психологиялық қалай айтуға болады, психологиялық деңгейде өзінен нық болу керек. Енді осы качество дейді ғой, осы сапалық көмекті мектеп көрсетеді, оқу білім ұйымдары көрсетеді, мектептер және колледждер. Сол біздің бір ең басты мақсатымыз білім ұйымдарының психологиялық қызметтеріне әдістемелік көмек көрсету. Ең бастысы сол. Сіздердің орталықтарыңыз мінекей жаңадан ашылып жатыр дедіңіз, сондықтан осы басты тұлға бұл бала деп отыр. Сондықтан бала мен ата-аналар арасында мәселелерді шешу барысында қандай жұмыстар жасалынады деп сіздерде жоспарланған, мысалы бастапқы кезеңде? Енді ең бастысы жаңағы білім беру ұйымдарымен жұмыс жасалады. Екінші психологиялық консультациялық көмек көрсетіледі. Бұл консультацияға әлде кім ата-ана, оқушы, ұстаз келе алады. Ол көмекті жаңағы білім беру ұйымдарынан оқушылар, ата-аналар, ұстаздар, психологтар бәрі соған жүгіне алады. Консультациялық көмек көрсету, психологиялық. Сол. Енді Рима Қасқырғызы, мынау соңғы кездерді алатын болсақ, балалардың арасында суицид, яғни өз-өзіне қол жұмсау әрекеттері көптеп кетіп жатыр. Сондықтан осы өзекті мәселе десек әрине қателеспеймін, сондықтан осы бағыттағы жұмыстар қолға алынады ма, және олар қалай өткізіледі деп сіздерде жоспарланған? Енді сіздің жаңа айтып отырғаныңыз, өзіне өзі жасөспірім қол жұмсау деген қоғамда өте күрделі мәселелердің бірі болады шығар. Енді ең бастысы болмаған енді, бірақ қоғамның бір түйсігінде тұрған мәселе ғой. Дұрыс айтасыз. Ең бастысы жасөспірімге ең өміріндегі қымбат байлығы деп, ол өмірі деп санасына енгізу керек. Бұл сана енді қазіргі соңғы заманда, соңғы уақытта мектептерге, жаңа колледждерге түгелдей беріліп жатыр ғой, бірақ бұның негізі түбі отбасынан шығу керек деп ойлаймын. Баланың өзін өзіне қол жұмсамау керектігін отбасынан, туғанынан бастап жаңағы сенің өмірің ең бастысы деп үйретіп бір жаңағы түйсігіне кіргізу керек қой. Ал енді біздің орталықтың бұл мәселеге қай жақтан келеді дейсіз? Бұл мәселе енді баланы қозғасақ ең бастысы психологтар жұмыс істеу керек бұл жерде. Ол орайда біз оқыту семинарларын өткіземіз. Өңір аймағында, аймақта, қаланың ішінде. Жаңағы айтып жатырмыз ғой, біздің әдіскерлер, психологтар консультациялар өткізеді. Консультациялар круглосуточный.
Күні-түні жұмыс істейді. Күні-түні жұмыс істейді. Жаңағы сенім телефоны бар. Сол сенім телефонына өзін-өзі атап, немесе атамайды анонимді дейді ғой. Анонимді де өздерін бір ойландырып, толғандырып тұрған сұрақтармен әр бала, ата-ана, жаңағы мектеп ұжымы қоңырау шала алады. Сосын әдістемелік көмектің сыртында арнайы курстар өткізіледі. Семинарлар, курстар. Сол облыстық, республикалық, сондай деңгейде. Жалпы осы жоспарланғандар бар ма? Мысалы, қандай семинарлар, жақынарларда болады, мысалы, кездесулер, конференциялар деген сияқты? Енді біз жаңағы бірінші ақпаннан бастап жұмысты бастап кеткен кезде келген мамандар жан жақтан келді ғой. Барлығын жан жақтан келген мамандардың барлығын бір жүйеге жұмысын салу үшін ең басы 4-ші ақпаннан бастап бір апталық ол кісілер оқудан өтті. Кәдімгі ол жерде жаңағы психология саласындағы бүкіл мәселелер шешіліп, консультациялық көмектердің қандай түрлері болады. Сенім телефондары қалай жұмыс істейді, біздің мемлекетімізде, шет мемлекеттерінде қандай неге қойылған, соның барлығы оқытылды. Сондай-сондай өздері ақпарат алды ең бастысы. Енді мамандарымыз оқып шықты ғой. 18-ші ақпан, 20-ші ақпан аралығында тағы да бір өте сондай күрделі жұмыс күтіп тұр бізді. Алматы қаласынан тренер-психолог, Қазақстан және Орта Азия семья институты жобасының басшысы деп айтуға болады. Алиева Эльмира Мақсұтқызының қатысуымен үлкен облысымыздың, аймағымыздың көлемінде семинар өткізіледі. Ол білім басқармасының несімен, қолдауымен бұл облыстық семинар деп аталады. Облыстық семинарға 300 адам қамтылады. Енді сондайда бір қызықты жұмыс күтіп тұр бізді. Қазір соған дайындық жүріп жатыр. Осы ақпан айын түгел сол кісімен хабарласып, ол кісімен бағдарламаларымызды шешіп, қандай түрде бізге не қажет екенін ол кісіге біз айтып. Енді білікті маман болғаннан кейін сол кісінің несіне, тәжірибесіне сүйеніп, сондай бір семинар өткіземіз деп жоспарлап жатырмыз. Ал болашақта кустовой семинар деп аталады, олар региондар ғой, аймақтарды семинарлар өткізіледі. Ең бастысы біздің наурыз айында Қостанай қаласына, үш аймаққа, Рудный қаласына және Қостанай ауданы жақын жер ғой. Осы біздің Қостанайда сондай бір аймақтық семинар өтеді. Және де наурыз айынан мамырға дейін үш айдың ішінде біздің Қостанай облысымыздың бүкіл аймақтарының барлығын, аудан қалаларын, 16 аудан және 4 қалаларын бәрін түгел қамтамасыз етеміз деп ойлап отырмыз семинармен. Түсінікті. Ал жаңа сіз жоғарыда айтып кеттіңіз, мамандар бізде оқудан өтеді. Бұл оқуларды қай жерлерге, мысалы басқа қалаларға барып оқып келді ме, әлде біздің осы өңіріміз аймағымыз? Бұл енді уақыттың тығыздығына байланысты, енді бірінде бүкіл қаңтар айы бойы ол кісілермен жаңа дайындық жұмыстары жүргізілді ғой бізге қонатын мамандарға. Комплекстік олар тестілеуден өтті. Білім басқармасында ол кісілермен арнайы кездесулер өткізіліп, ол кісілер таңдалды. Сол кезде ол кісілерге қойылған талаптардың ішінен қандай сұрақтар ол кісілердің тарапынан туындады, сол бағдарламалар жасалды. Сол бағдарламалар бойынша біз Қостанай қаласында, жаңа білім басқармасында, білім орталықтарымен, осы Қостанай қаласы облыстық білім орталықтарымен жұмыс жасап, осы қалада өткізілді семинарлар. Семинар. Түсінікті. Ал сіздердің мысалы өздеріңіздің жаңағы мекемелеріңіз психологиялық қолдау, жалпы психолог деген бұл жан тән маманы. Сондықтан осындай психолог мамандарына деген бүгінгі күнде біздің аймақта, біздің өңірде тапшылық байқалады ма, әлде жеткілікті түрде ме? Енді ол мамандар бізге жоғары оқу орнынан келеді ғой. Жоғары оқу орны жыл сайын бір өзінің түлектерін шығарып жатады. Ол түлектер біздің облыс бойынша, республика бойынша тарап кететін шығар. Және де ол түлектер старшы дейді ғой.
үлкендер, иә. Иә, стажсыз келет, жас мамандар болады. Жұмыс өтілсіз келет, деп отырсыз. Өтілсіз келет. Ал енді дәл біздің орталықта мамандықтың тапшылығы байқалмайды, өйткені біз таңдап өзіміз арнайы желтоқсан қаңтар бойы біз жаңағы резюме дейді ғой, түйіндемелерін жинап, ол кісілермен жұмыс атқардық. Ал енді мектептерде, колледждерде мүмкін тапшылығы бар шығар. Бірақ ол жердің штатында өзі бір ғана немесе екі ақ қана психологтар болады ғой. Енді былай мен айта алмаймын, анау мектепте жоқ, мынау колледжде жоқ деп. Енді ол жағына мәліметті білім басқармасы береді шығар, өздері бір мониторинг жүргізеді шығар ол кісілер, ол білім басқармасы. Сонда, ал сіздерде көбіне жаңағы мамандар, психолог мамандар, сондықтан осы психолог мамандар қандай психологиялық көмектерді көрсетуді жоспарлап отыр, және олардың сапаларына қаншалықты, яғни жоғары деп айта аласыздар? Енді көп түйіндемелердің ішінде, көп мамандардың ішінде таңдалып алғаннан кейін сапасы төмен болмауға тиісті деп ойлаймыз. Дәл енді мен қазір отырып алып, олардың сапалары дәл жоғары деп те қалай айтам. Оны жұмыс барысында көріп жатамыз, бірақ біздің қойылған талаптарымыз жоғары болуға тиісті. Ал қандай көмек көрсете алады? Жаңағы орталығымызда 10 маман бар, заңгер бар. Мамандарымыз қазір жартысы сенім телефонында жұмыс істеп жатыр. Жаңа күндіз және түнде. Қалған мамандарымыз аймақтағы жұмыс өткізілген 16-шы, 17-шы, 18-шы, 19-шы жыл бір айында жүргізген жұмыстарды сараптамаларын, талдауларын жүргізіп жатыр. Және де жеке консультацияда отыр. Кәдімгі адамдар келіп жатыр консультацияға деп айтуға болады. Яғни осы аралықта, мысалы, 1-ші қаңтардан ашылғаннан бастап, ақпаннан бастап, ашылғаннан бастап, неге бүгін 12-ші күн ба? Сол 14-ші күн. Сондықтан осы аралықта өздері келіп психологқа жүгініп жатқан адамдар кездесті ме? Мысалы, тек қана сенім телефонына қоңырау шалмай, мысалы, осындай көмек керек еді маған деп сіздерге. Мен жаңа. Әлде бұл жайында жоқ па? Жоқ. Ақпарат бар. Өйткені ақпарат біз күнделікті жұмыстан кейін, енді олар кәдімгі анау сағатпен істейді ғой, 8-ден 8-ге дейін, сосын келесі 8-ден таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін. Сол ауысымы біткеннен кейін ол кісілер кәдімгі бізге ақпарат береді. Қанша телефон шалынды. Ал енді күндізгі уақытта кәдімгі мен сізбен кездесуге кетіп жатқанда, бүгінгі таңертең қоңырау шалып, бір ата-ана баласымен келгісі келді. Келіп жатқан кісілер бар, олардың кәдімгі тізімдері келгеннен кейін олар бетпе-бет кездесіп, кәдімгі консультация алады, өздерінің аты жөндерін, мекенжайларын бәрін тастайды. Ал сенім телефондарының жұмысы 11-ші ақпаннан басталды. Енді 1-ші ақпаннан жұмыстар жүргізілді, ұйымдастыру жұмыстары. Ал 11-ші ақпаннан дүйсенбіден бастап сенім телефоны бүгін міне 4-ші тәулік жұмыс істеп жатыр. Басында осы орта ашылды деп, ең бастысы білім басқармасы аудандарға хат жолдады. Кәдімгі осындай өңірлік орта ашылып жатыр. Сол жұмыстың ережелері, жұмыс кестесі барлығы жіберілді. Оқушылармен, ата-аналармен және мектептегі, колледждегі ұжымдармен жұмыс жүргізілсін деп ол хатта жазылған. Сол хатты алғаннан кейін, 11-де бізде жаңа телефон қосылғаннан кейін, ең бастысы бір жарты күн деп айтуға болады, бір балалардың қызығушылығын туғызған жұмыс болды ғой. Басты қоңыраулар кәдімгі ойынды қоңыраулар болды. Балалар звондап тастай салады, немесе бір жоқ жағдайларды айтылады. Ол жерде отырған мамандардың бәрі кәсіби деңгейлері жоғары, бірден дауысынан да біледі ғой баланың қандай күйде звондап тұрғанын. Көбісіне жаңағы ойын қоңырау шалу болды. Балалар кәдімгі күліп, ойнап, өздерін таныстырып, немесе білініп тұрды басқа мектептерді атап жатқандары. Өзің қай мектепте екен айтпай жасырын? Иә, жасырын түрінде барлығы, ойын түрінде қабылдады. Ал негізі қазір енді кеше кешке таман біз алған ақпарат енді бүгінгі әлі жоқ. Сол кезде кешегі жай күндізгі уақытта 30 қоңырау шалыныпты. Қоңыраулар басында бізде күдікпен бастадық қой бұл жұмысты. Бола ма, болмай ма,
бұл мәселе күрделі ма, бұны ел қабылдай ала ма деп, қоғам қабылдай ала ма деп. Негізгі қабылданады екен, бұндай мәселелер бар екен. 30-ға жоқ кеше қоңырау қабылданды. Кейбір жерде кәдімгі өздерінің нақты аты жөндерін атап, өмірлерінде болып жатқан жағдайлармен бөлісіп, сұхбат алып, көмек алып жатты, консультация деп айтуға болады. Кейбір жерде мектептері, немесе бір болған жағдайлары, колледждары аталып, өздерінің есімдері аталмай, немесе аталса да, анонимді қалсыншы деген өтініштер болды. Көбісіне енді біз бірден ондай қоңыраудың артынан консультациялық көмек қана беріледі ғой. Ешкім ол жерге жүгіріп барып, скорый помощь дейді ғой, жедем жәрдем бермейді. Ол ондай тревожный звонок емес қой. Ал звондап жатқанда өздерінің іштеріндегі ойларын білдіріп, көп қоңыраулардың сұрақтары, мәселелері отбасынан шығып жатты. Сосын бір-екі сұрақтар болды, мектепте түсініспеушіліктер. Енді мен ұстазға сөйтіп айтып едім, ұстаз маған сондай жауап берді деп, енді ол жерде міндетті түрде ол жаңағы қоңырау шалынған мекемелердің тізімдері қалып жатыр ғой, жазылып жатыр, регистрация дейді, ол тіркелуі жүргізіліп жатыр. Ол кісілермен артынан ол мекемелермен жұмыс жүргізіледі. Барлығы әдістемелік ретінде, көмек ретінде. Ол мәселе ол жерде неге туындап жатыр екенін ойландырады бізді. Тек қана қаладан емес, облыс деңгейінен де жүріп жатыр. Қазірге біздің мекеме білім басқармасында орналасып жатыр. Өйткені бір техникалық процедура дейді ғой. Сондай немен әлі біздің өзіміздің негізгі тұрақты орнына көшкен жоқ мамандар. Мүмкін содан да шығар, әлі былай очный консультацияға енді былай көп келіп жатқан жоқ. Бет-бет кездесуге келіп жатыр, бірақ көп емес. Ал енді артынан мынау Толстой көшесінде бізге ғимарат беріліп жатыр. Ол өзі бөлек, екі кіретін және шығатын есіктері бөлек, анонимді де кіріп кетуге болады. Бір сондай өзі тыныш аудан алынып жатқан, бәрі ескеріліп, бәрі ойланып, жоспарланып, салынып жатыр. Сол жерде ремонт дейді ғой, ремонт жүріп жатыр. Соған көшкеннен кейін жұмысымыз арғалайда басады. Бірақ мына жерде біз әлі бір уақыт боламыз білім басқармасының ішінде. Ал егер мысалы бір мысал айтатын болсақ, Рима Қасырғанқызы, егер оқушы мен жаңағы ұстаздың арасында түсінбеушілік болып жатса, мысалы шағымданып жатқан болса, сіздер бар болған қандай да бір тексерулер жүргізу үшін сіздер оның басқа мекемелерімен, мысалы білім басқармасымен соларға барып өз ойларыңызды айтасыздар ма? Бұл қалай жүзеге асуы тиіс мысалға? Енді күнделікті біздің бір ең бастысы жоспарланғанда былай жоспарланды ғой. Егер де бір жұмыс атқарылып, енді біз айттық қой, жаз мамыр айына дейін бізде әдістемелік көмек ретінде жұмыс жүргізіледі деп. Сосын ол жұмыстардың шығуы болу керек қой, бір есебі болу керек. Енді оны міндетті түрде біздің орталық барып тексермейді, ешкімді барып. Бірақ қосыла білім бөлімдерімен сол болған жұмыстың нәтижелері қалай атқарылып жатыр, нәтижесі қалай болып жатыр. 40 айынан бастап, сондай жұмыстар тағы да командировка дейді ғой. Сондай іс-сапарлар аудандарға жоспарланып жатыр. Егер де біз 16 аудан мен 4 қаланы облыстың мамыр айына дейін жаңағы курстық жұмыспен, семинарлармен қамтамасыз етсек, то 40 айынан бастап, іс-сапарлар сол аудандарға негізі жоспарланып жатыр. Орнында сол мәселелердің бәрі қалай шешіліп атқанын біз көріп, және соған есеп жүргізуге тиістіміз деп ойладық. Түсінікті. Ал жалпы мынау мектептерде психолог мамандардың қандай жұмыстар атқару тиіс, және бұл барлық мектептерде бүгінгі күнде жеткілікті ме? Егер сіздер облыс көлемінде жаңа білім басқармасымен бірге жұмыс істеп отырсаңыздар. Жаңағы ашылғаннан бері тағы да бір хат аудандарға кетті, аудан қалаларға, аймақтарға. Сол хат бойынша біз қаншалықты білім ұйымдары психологтармен қамтамасыз етілгенін көреміз. Енді ол іс қазір жүргізіліп жатыр. Мектептердің психологтармен қанша
қамтылған, енді жаңада айтып кеттім ғой, жоғары білім басқармасы енді сонда есеп беріп жатады шығар. Ал психолог қандай жұмыс атқаруға тиісті? Ең басты психолог жаңа айттық қой, баланың, тұлғаның ішкі дүниесін білу керек, сондай маман болып табылып жатыр ғой қазір қоғамда. Мектеп психологтары мектеп әкімшілігінен кейінгі сатыда тұрған бірінші маман шығар мектепте. Ол мектеп психологтарына және колледж психологтарына қалай еді? Қандай да бір психологқа консультация үшін барады ғой ең бастысы. Сол енді консультация және де бір келеңсіз жағдайдың болып қалмау үшін алдын ала іс жасау. Сол профилактика. Алдын ала дейсіз ғой. Ал жалпы сіздерде жедел әрекет ету тобы да бар. Бұл олардың жұмыстары неден тұрады? Ол жаңа сіз жоғарыда айттыңыз, біз жедел жәрдем емес, бізде сондықтан жалпы жедел әрекет ету тобы, бұнда қандай кімдер кіреді, қандай мамандар және олар қандай уақыттарда шығып отырады және қай жерлерге бара алады? Жедел әрекет ету тобы группа мобильного реагирования дейді ғой, ГМР дейді, жедел әрекет ету тобы. Ол кәдімгі өзіміздің мамандарымызбен, мамандарымыздан құрылады. Егер де қала ішінде шұғыл жәрдем, көмек керек екен психологтар өздері шешсе, ол жаңағы жедел жаңағы топқа қоңырау шалынып, басшысы болады оның, жаңағы орталықтың директорына шығып, түн болсын, күн болсын, ол топ дайын тұрады. Және де сол бір келеңсіз жағдай білініп жатса, сезіліп жатса, сол жерге шығады. Енді бұл жерде бұл кәдімгі жедел көмек көрсету сияқты. Ал егер де енді аймақтарда болып жатса, ол арақашықтыққа да байланысты ғой, ешкім жаңағы 03 сияқты жетіп бара алмайды ғой. Онда біз аудан бөлімдерімен жаңағы аймақтармен білім бөлімдерімен жұмыс істеп, солардың сұраныстары бойынша барады жедел жәрдем тобы. Сол жаққа кәдімгі іс сапар ретінде шығады. Аудан білім бөлімдері, колледждар сұраныс береді. Өздерінің күштерімен шешіле алмай жатқан мәселелерін қалай көмек ретінде, кеңес ретінде беріп шешуге көмектесесіз. Да, бір сөзбен айтуға болады. Ал сіз өзіңіз мысалы әдіскерлік бөлімнің басшысыз осы өңірлік орталықтың, сондықтан сіздің бөліміңіз нақты айтқанда немен айналысып жатыр? Енді жаңа айтып кеттік қой, аталуынан да белгілі, бұл психологиялық қолдау көрсету және қосымша білім өңірлік орталығы ғой. Қосымша білім дегеніміз бұл біз сабақтан тыс дейді ғой, неурочная занятость, сабақтан тыс оқушылардың уақыты. Ол жерге жаңағы басқа да оқу білім ұйымдары енгізіледі ғой, спорт ұйымдары, музыкалық ұйымдар, мекемелер. Сол жақтан да біздің әдістемелік білім ол жұмысты да қамтиды. Кәдімгі республикалық семинарлар өткізілуі, республикалық курстар қазан айында кәдімгі Қазақстан Республикасы бойынша біздің өңірде военное патриотическое направление дейді ғой. Әскери патриоттық бағытта курс өткізіледі. Біздің ол жерде бұны білім министрлік өткізіледі. Сол курстарды ұйымдастыру, сол курстардың басынан бастап аяғына дейін жүргізілуі. Ол біздің жерде, біздің аймақта. Ал және де сол басқа аймақтарда дәл сондай курстар өтіп жатса, біліктілігін арттыру курстары, сол жерге біздің тыңдаушыларды облыстың атынан қамтамасыз ету. Ал енді психологиялық жағынан келсек, бұл жерде біздің әдістемелік бөлім семинарлар өткізеді. Осы қазір жаңа айтып кеттім ғой, алдында кустовой семинарлар дедік қой, сол семинарлар жоспарланып отыр. Халық аралық жақын шетелмен, шет дейді ғой, жақын шет мемлекеттер, жақын шетелдермен қарым қатынас орнату, олардың тәжірибелерін талдап, өзімізге бейімдеу, немесе олармен басқа түрде тәжірибе алмасу. Қазан айында халықаралық ғылыми практикалық конференция өткізілуі жоспарланып жатыр. Осы 1 ақпаннан бастап сол жұмыс басталып кетті, өйткені
былай қарасаңыз қазан айы жылдың аяғы десек та, бірақ жаңағы барат келетін кісілермен жаңағы программалары, жоспарлары бәрі құрылып, бағдарламалары. Сондай да жұмыстар әдіскерлеріміз жүргізіп жатыр. Ал жалпы бұл жаңағыдай халықаралық деңгейде өтілетін мұндай кездесулерде сіздер нені ортаға салып, яғни тәжірибе алмасу және бұл жерде тағы нелер қарастырылады? Енді бағдарламалар бойынша. Ең басты жаңағыда алдында айтып кеттік қой, мәселе жаңағы жасөспірімнің өзіне өзі қол жұмсау мәселесі. Ол жалғыз біздің мемлекетте емес, ол дүниежүзілік жаңағы күрделі мәселе ғой. Проблема деп айтуға болады. Сол ол жағдайлар басқа мемлекеттерде де болып жатыр ғой. Сол жағдайлар ол жақта қалай шешіліп жатыр екен? Мүмкін біздің тәжірибе олардан өзгеше ма? Немесе олардың бір озық тәжірибелері бар ма? Біздің орта жаңа құрылып жатыр ғой. А оларда ондай орталықтар ертеден келе жатыр. Біз Қазақстанда алғашқы болсақ, олар жақта шет мемлекеттерде ертеден келе жатқан сондай орталықтар болатын болса тәжірибелі. Сол орталықтармен тәжірибе алмасу. Тәжірибе алмасқан кезде сіздердің, яғни өздеріңіздің де бұл жақтан қатысатын мамандарыңыз тек қана психолог мамандардан тұрмайды ғой. Жоқ. Олай емес. Барлық өңірлер қамтылады. Барлық өңірлер қамтылады. Және де білім беру ұйымдарының қатынасушылары түгел болады. Психологтар, білім бөлімінің мамандары, басшылары, директорлар және тағы да басқа кісілер, ата-аналар. Түсінікті. Рима Қасқырқызы, мінекей сіздің осындай маңызды мәнді әңгімеңіздің барысында уақыттан қалай өткенін білмей қалыппыз. Әрине, жұмыстарыңызға тек табыстар тілеймін. Осы тек қана үлкен биіктіктерден көріне беріңіздер. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі біздің студия қонағы болған Қостанай облысы әкімдігінің білім басқармасының психологиялық қолдау және қосымша білім беру өңірлік орталығының әдіскерлік бөлімінің басшысы Рима Қасқырқызы Байгенжина болды. Мен сіздермен қоштасамын. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.